Бил негізгі капиталға салынған инвестиция 22 триллион теңгеден асады. Бұл былтырғы көрсеткіштен 22%-ға артық. Үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазар осындай болжам жасады. Оның айтуынша, облыс әкімдерімен министрлерге KPI бекітілген. Ал инвестициялық штаб инвесторлардың мәселесін жедел шешуге атсалыспақ. Сондай-ақ шетелде 37 компания Қазақстанға көшіріліп жатыр. Ел үкіметі экономикаға қаржы құюға ниетті кәсіпкерлердің санын одан әрі көбейткісі келеді. Сол үшін жасыл дәл жүйесі енгізілмек. Осы арқылы тіркелуден бастап, нысандарды іске қосуға дейінгі барлық қажетті рәсімдерден жеңілдейді әрі жеделдетіледі. Сонымен қатар Қазақ инвест базасында инвестиция көлемі 50 миллион доллардан асатын бірыңғай терезе құрылады.